Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Алдарыңызда Айболат Имаш, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Егер өзіңіз болсын, тума туыстарыңыз, жалпы жақындарыңыз телефонда жоғалтып алып жатса, оны қалай тауып алуға болады, сол жөнінде қазір сіздерге көрсетемін. Ол үшін екінші телефон керек болады. Және де жоғалып қалған телефонның ішіндегі Google аккаунты мен паролін білу керек боласыздар. Білмесеңіздер, өкінішке орай, таба алмайсыздар. Мына іздеу бөліміне барып, Find My Device жазып, жүктеп аласыздар. Және сол жоғалып қалған телефонның ішіндегі Google аккаунтты енгізу керек болады. Мына жерде мен өзімнің екінші аккаунтымды енгізейін. Егер де парольдеріңізді білмесеңіздер, кешіріңіздер, телефондарыңызды таба алмайсыздар. Мына жерге тағы да өздеріңіз пароль жазасыздар, өтесіздер. Сосын жоғалып қалған телефонда мобильный данные қосылып қалу керек. Қосылып қалған болса, оған, яғни айтқанда, звонок барады. Міне, мен адресімді көрсетіп тұр. Көрдіңіздер ма, мына звонок келіп жатыр. Басам, ажырап қалады. Яғни барлығын көрсетіп тұр, көрдіңіздер ма? Ол үшін жоғалып қалған телефонда мобильный данные қосылып қалу керек, және де жоғалып қалған телефонның ішіндегі Google аккаунты мен паролін білу керексіздер. Білмедіңіздер ма, кешіріңіздер, телефон таба алмайды. Міне, осылай тауып алсаңыздар болады. Лайк басып, пікір қалдырып, каналыма жазылыңыздар. Аман болыңыздар, сау болыңыздар.